Bugün halkaralık müzey günü. Osıqan oray, әлемнің 150-ден аса мемлекетінің мұражайларында ашық есік күні өтеді. Елімізде мәдени мекемелерде де жыл сайын дәстүрлі акция ұйымдастырылды. Алматыдағы мемлекеттік орталық музейге келген меймандарға құнды жәдігерлер ұсынылып, бірнеше ерекше көрме ашылды. Қазір бізбен Алматыдан әріптесім Қуан Нұрақын тікелей байланысқа шығып тұр. Қуан, қайырлы кеш. Сіз эфирдесіз. Қуан, сізді тыңдап тұрмыз. Рахмет Армангүл, бұл ауқымды мәдени шараны алматылықтар жыл сайын асыға күтеді. Сағат 6-дан бері өздеріңіз көріп тұрғандай, музейге ағылған жұрттың саны көп. Музейде бірнеше көрме ұйымдастырылған, атап айтсақ, үш діннің бірегей жазбалары, Құран, Тәурат, Інжіл сияқты кітаптардың ертеректе жарық көрген түпнұсқалары қойылған. Сондай-ақ келушілер қару-жарақ коллекциясымен де таныса алады. Арасында археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған найза, жебенің ұштары, қанжар мен пышақтың түр-түрі бар. Көрмені тамашалаушылар әнмен көмкеріліп, жаңа адамдармен танысып, көңіл көтеретін мұндай шара ерекше есте қалатынын айтады. Біз қонақтардың пікірін білген едік, соған назар аударайық. Өскелең ұрпақты, келешектегі мына біздің жастарымызды отансүйгіштікке, елжандылыққа тәрбиелейді деген ойдамыз. Мен осы музейге алғаш рет қатысуым, алғаш рет келуім, есімше, құрбыларым алып келіп жатыр мені. Маған өте жоғары әсер қалдырып жатыр. Музей түні шарасы аясында дәстүрлі қолөнерді насихаттап жүрген шеберлер де қатысып жатыр. Олар келушілерге әрбір заттың қалай жасалатынын көрсетіп, шеберлік сабағын өткізуде. Сондай-ақ аңшылар шеру ұйымдастырып, саятшылық кәсіп көпшілікке таныстырылды. Айта кетейін, музей есігі түнгі 12-ге дейін ашық болады.